2022 жылдың 10 тамыз күні Жамбыл облыстық тарихи өлкетану музейіне қарасты көркем сурет галереясында Бақыт Дана Ғанибек қызының жеке шығармашылық көрмесінің ашылу салтанаты өтті. Дәстүрге сәйкес лентасы қойылған бұл көрмеде суретшінің 50-ге жуық туындысы ілініпті. Тақырыбы ауқымды суреттердің кәсіби портрет пен пейзаж жанрына арналған. Туындылары ЮНЕСКО кітабына енген суретшінің көрмесін тамашалауға келген қауымның көбі рухани азыққа тойып қайттық дейді. Бұған себепкер болған ұйымдастырушы тарап болса, қаламын серік қылған суретші үшін галереямыздың есігі әрдайым ашық дейді. Бұл көрмеде Жүргенов университетінде салған суреттерім қойылған. Өз өнерімді таразда көрсеткім келді. Себебі шығармашылық жолымды осы жерден бастағанмын. Дамуы тежеулеп келе жатқан бенелі өнерінің деңгейі көтерілсе екен. Көрмемді ұйымдастыруға қол үшін созған азаматтарға алғысым шексіз.